Армысыздар, қадірменді достар, құрметті замандастар. Өздеріңізбен бірге мен, актер Әділ Ахметов. Мен барша оқушыларды, сондай-ақ студенттерді жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Адалдықты, парасаттылықты, мейірімділікті балаға сіңдіру бұл ата-ананың міндеті. Ол үшін ата-ана өзінен бастау керек. Өйткені бала нені көрсе, нені естісе, сомен өседі. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны аласың дейді ғой. Сондықтан да осы орайда мен ата-аналар балаларына барынша жақсы тәрбие беру керек. Өйткені Әл-Фараби бабамыздың өзі айтып кеткен, тәрбиесіз алған білім бұл болашаққа өте қауіпті деп. Сондықтан да ең алдымен тәрбиені сіңдіре білсек, балаға адалдықты үйретіп, мейірімділікті үйретіп, үлкенді сыйлау, кішіге ізет көрсетуді, осындай жақсы қасиеттерді сіңдіре келе, ары қарай білімге баулу керек деп есептеймін. Адам бойындағы ең бағалы, ең жақсы қасиет бұл адалдық. Адалдық және парасаттылық. Осы екі ұғымға бүкіл жақсы қасиеттер кіреді. Шыншылдық та, отан сүйгіштік те, үлкенге құрметі де, кішіге ізеті де, барлығы да осы бір адалдық пен парасаттың ішіне кіреді. Досыңды көрсет, мен саған кім екеніңді айтам дейді ғой қазақта. Сондықтан да жақсы адамдармен дос болу, жақсыларды жаныңа жинау, бұл да бір өте керекті дүние деп есептеймін. Одан кейінгі мәселе бұл әрине айналаны, табиғатты, бүкіл адамзатты жақсы көру. Сондай-ақ әрине кешірімді болу. Ең енді жастарға бір айта кетерім, қандай қиындық болмасын, сол уақытта сынып қалмау керек. Сол уақытта мына нәрсені еске түсіру керек. Ертең бұл да өтеді. Бір күн болмаса бір күні осы қиындықты мен еске алған кезде әлі күлкім келеді деп ойлау керек. Сол кезде кез келген қиындықтан, кедергіден адам мойымай өтетін болады. Өнерге әркімнің ақ бар таласы дейді ғой. Мейлі сіз заңгер болыңыз, мейлі көлік жүргізушісі болыңыз, немесе бір полиция қызметкер болыңыз, мұғалім болыңыз, бәрібір де бойыңызда өнер болса, ол өнерді дамыта беру керек деп есептеймін. Өйткені өнер адамның жүрегін жібітеді, өнер мейірімділікке алып келеді, өнер сондай-ақ адамды жалпы табиғатты сүюге үлкен ықпалын етеді. Жастарға кітапты көбірек оқуға кеңес берем, әсіресе тарихи кітаптарды. Өйткені әр адам өзінің тарихын жетік білу керек деп есептеймін. Сол кезде ғана ол адам өз халқының, өз ұлтының патриоты болады. Сол кезде ол адам қолындағы барды, қазірді барды бағалай біледі. Және де отан сүйгіштік те осындай дүниелерден пайда болады. Мен енді ең алдымен айтарым, әр қазақ Ілияс Есенберлиннің Алтын Ордасын оқу керек деп есептеймін. Сондай-ақ әрине Мұхтар Әуезовтің Абай жолы, Пауло Коэльодің Алхимик кітабын оқуға кеңес беремін. Біздің ұстазымыз Нұрғанат Жақыпбаев айтады әрдайым: анау менен неге озып кетті деп ойлама, мен неге қалып қалдым деп ойла дейді. Сондықтан да әр адам ең бірінші өз-өзімен жұмыс істеу керек, өзін қамшылау керек, кінәні біреуден іздемеу керек, тек өзінен іздеу керек. Сол кезде ғана биік-биік белестерден көрінесіздер, армандаған армандарыңызға жетесіздер.